Дәурен Жумаділов, Шымкент шоу Әзілсақ театрының актері. Менің анам Кенжетаева Назира Мырзахметқызы 1959 жылы дүниеге келген. Оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданы Түйетас елді мекенінде дүниеге келген ол кісі. Жалпы анамыз өзінің жастайынан еңбекқор еді. Енді біз енді мамамыздың жастық шағын көрген жоқпыз. Әңгімесінде не істейміз ғой? Ол кісі еңбекқор. Сауыншы болған, бүкіл ауылдың сиырын сауып, бүкіл ауылдың жаңағы сүтін тасып еңбек етіп жүрген кісі анамыз. Содан тұрмысқа шықты. Қазір Аллаһтың қалауымен ағам келді дүниеге. Одан кейін мен келдім, одан кейін артынан екі қарындасым келді. Енді қайсыбірін айта берейін, ол кісілердің әрбір ісі, әрбір әңгімесі үлгі қойды бізге. Жалпы былай айтқан кезде академия ғой деген таусылмайды бойында қасиеттері анамыздың. Әсіресе анамыздың ең бір қасиеті турашылдығы, шыншыл. Біз енді білмеймін, көбінесе көңілге қараймын ба, мен бүйтіп жалтарамын. Біреуге тіке қарап айтуға көңілсінде қалып әдемілеп жеткізуге тырысамын. Енді анамызға қарап отырсақ, анамызда турашылдық, тура бол дейді. Олай айтпа, былай бет. Біреу бірдеңе деп қоя ма? Жоқ, олай емес. Ол былай деп отқан кезде анам атам саны. Ол да болса әділдігі шығар, адалдығы шығар анамыздың. Сондай қасиеттері бар анамыздың. Бізге ұрысқан кезде де, тәрбиелеген кезде де біздің анамыз, бірақ тәрбиеге әкеме қарағанда анам қаталдау болды біздің анамыз. Өйткені әкеміздің өзі айтып отырады деген, баланың тәрбиесі анада. Біз енді әкеміз жұмыста, қызметте көп жұмыс істеді. Біз үйде болдық, анамыз біз тәрбиеледі. Ұрсатын жерінде ұрсып, өсиет жерінде өсиетін айтып, таяқтайтын жерде оқтаулап, таяқтап алатын кездері болатын анамыздың. Енді бала кезде үйде өзі біз екі бала, екі қыз болсақ, ең бұзықтауы мен болатын. Өз аяқ қолға тұрмайтын, бір орында отыра алмайтын. Неге екенін өзім де түсінбейтін. Сосын андай болатын. Аңқаулы болатынмын ба? Менің көрген ағамыз екеуміз бірдеңе білдіріп қоямыз ба? Жоқ, оқтаумен келетеді ғой үйтіп енді. Сөз ағам лып етті қылып қалады, мен тығылудан қорқам. Сонымен ұра береді. Басында бай оқтаумен тұрмайды деп өзім шығарып алдым оқтауды. Қолмен ұрған кезде қолым бүйтіп тұрса деген. Сол қол ауырып қалатын болған кейін оқтауды әдетке айналдырып алған. Сөйтіп тәрбиеледі ғой анамыз. Енді ұрғаннан айтқаны көп ол кісілердің. Енді біз енді ұрғанын қазір өскеннен кейін, ой үйтіп ұратын едіңіз ғой, ой бүйтетін едіңіз ғой деп айта береміз, бірақ айтатыны көп, өсиеті көп ол кісі аналарымыздың. Біз негізінде қызмет барымен әкеміз Арыста қызмет жасады, Шардарада қызмет жасады, Шардарада тұрдық, Арыстада тұрдық. Кейін осы Шымкентке келіп, қайтпас бір мөлтек ауданында сол жерден жер алдық, тамыз алдық. Қазір қара шаңырағымыз сол неде, қайтпас мөлтек ауданында әкеміз марқұм болды. Қара шаңырақта анамыз. Мен енді екі остановка жерге көштім, өзім үй алып, бірақ көшті деген аты бала шағамызбен, отбасымызбен сол күнде үйдеміз, анамыздың қасымыздамыз. Ал постоянно қасында ағам бар, туған ағам. Ол да әкем жолын қуып, ішкі істер саласында қызмет жасап жатыр. Немерелер бар, 6-7 немере көріп отыр, ұлдан да, қыздан да. Енді әттең ай дейтіні анамызды қалай қуанту ғой. Аламды қалай қуантсам болады, не жасасам болады. Соны жасай алмай қалсам, әттең ай, осыны қалай істемедім ай, осыны үйстіп қалу керек. Енді өзі де кейде бір достарымен отырғанда, құрдастарымен отырғанда бір тілектерін айтып қалады. Ой, өтетін болсам, ондай нәрсе болса, менде арман жоқ еді ғой. Сол кезде әттеген ай, осы жетпейтін дүниелер жетпейді. Осы анам осы несін істеп берейінші деп ағамыз екеуміз, қарындастарымыз бәріміз ақылдасып, мүмкіндігінше көңіліне қарауға, айтқанын істеуге тырысамыз, бірақ жалпы істейміз. Ал енді қиындау жағдайлар болып жатса, бұны ақылдасып, ұжыммен, әулетпен, өздерінің берген тәлім тәрбиесімен анамызға қамқор болуға тырысып жатамыз. Жаңағы келіндеріңізге тәрбиесін айтқан сайын, мен анам маған ұнайтыны, қасиеттері бірінші өзінің енесін айтады. Мен үйіскен кезде енем жарықтық үйісіп айтушы еді деп барып келіндеріне сол енесін айтқанын айтып, өзінің білгенін айтып. Керек десеңіз қыздары да дұрыс нәрсе істемей қалса, деп қалса, ой, бұныңыз дұрыс болмады ғой. Апам үйісіп осындай кезде осындай деп ұрсушы еді деп мақалдарын, немесе
дастархан жайып қойып, ой, мынау көп болып кетіпті ғой, мына дастархан толып кеткен жоқ па десе де, сол есімде қалып кеткен мақал, енем айтушы еді, апам айтушы еді, мына дастархан көп болғаннан қорықпаңдар, оны ешкім жеп қоймайды, қайта дастарханды мол қылыңдар, қайта келген қонақтың көзінің нұры тояды деп айтып отырушы еді, сол үшін мол қыла беріңдер деп қол мол етті біздің анамыздың қала дейлінігі де. Біздің үйде қалада тұрдық дегенімізбен ауылда тұратын сияқтымыз. Бізде айран да, сүт те, қолдың қаймағы да, барлығы біз арысты шардарада Шымкентте тұрсақ та ауылдағыдай. Сиыр сауып отқан жоқпыз, мал бағып отқан жоқпыз, бірақ үйде бәрі бар. Сонда қол берекелі дейді. Ал енді келіндеріне айтатының несі, келін ененің топырағынан жаралады дейді. Мен жеңгемде және мен келіншегімде өз анама ұқсатып отырамын. Әсіресе келіншегім қасында көп жүремін. Келіншегім істер қимылдары мен өзім анама ұқсайды. Керек десеңіз, кесіп турағандарына дейін майдауып біздің анамыз кесіп тураған кезде көрші қолаң, дос жарандары, әй осы Назираның кесіп көшесін шейікші деп келетін. Сонда Құдайдың құдіреті, менің де келіншегім жаңағы не бірінші кесіп тура бақуымыз таң қалған. Тура сен біздің анам ұқсатып, енем ұқсатып турайды екенсің ғой деп. Бірінші Аллах қояды, арлы Аллахтың берген санасы, жүрегіне мейірім берсе, Аллах сана берсе, одан кейін ата-ананың тәлім тәрбиесі бар, дұғасы бар ата-аныңның, әкеңнің, е бала шағам осындай болсын деп өссін деп біздің дастарханға отырған сайын кетпес дәулет кеңпейіл берсін, дастарханға береке берсін. Е Аллах тағала осы ұлдарыма ең біріншіден жүрегіне иман мен мейірім берсін, бала шағам қатарының алды болмаса да арлы болсын деп, ең бастысы арлы ұятты болсын деп. Аумин деп бет сипамай нан үзбейтінбіз біз. Осы атамның, әкемнің сондай бір батасы дарығаннан кейін шығар деп ойлаймын. Ағамыз да өз күшімен оқуға түсіп, әкенің жолын қуды. Мені сол әкенің жолын қуасын деп юридический саласына, юрист бидренцияға оқуға түсірген. Бірақ мен юрист емес, турист болып кеттім. Өнер жолына түсіп кеттік. Ол да Аллаһтың қалауы шығар, жүрегімде қалауы осы өнер болды. Екі қарындасым да оқып, әйтеуір тәлім тәрбие өсіп, үлкен тұрмысқа шығып. Шүкір Аллаға деймін, өз атам әкемнің дастарханның басында тілеп атқан жай-жай келіп атыр. Өзі өмірінің соңына дейін сол рахатты көріп өтпесе де, анамыз көріп атыр деп ойлаймын. Менің әкем Жұмәділ Заманхан, Жұмәділ ұлы. Ол кісі де 1952 жылы Бәйдібек ауданы, жаңағы анам тұрады деген тиотасы ауылды мекенде тұрады. Мен анам мен әкем көрші, үйлерінің арасы 4-5 ақ үй. Әкем 52 жыл дүниеге келген, мектепте әрине біздің әкеміз өте сабақты да озат оқыған, қызылмен бітірген, Алматыға оқуға тапсырады. Әкемнің де намыс қойлығы, сондай бір еңбекқорлығы шығар, біріншісіне түсе алмады. Өзін айтуы бойынша бірінші тапсырып түсе алмай қайтадан кеп трактор айдап жер жыртып ауылда екінші жыл дайындалып барып қайтадан күшін салады, қайтадан түсе алмай қапты. Үшінші жылда түсе алмаған айтып отырады. Үшінші жыл түсе алмай келген кезде ойбай заман кеп Алматыдан оқуға түсе алмапты, жылап атыр екен деп естіп жылап атыр. Сонда үшінші жылы қайтадан жұмыс істеп ары қарай оқып төртінші жыл дегенде осы Алматыдағы қазгюға тапсырып ол жақты да озат бітіріп, сонымен жұмысқа орналасып, ішкі істер саласында 25 жыл қызмет істеді. Тергеу саласының бастығы болды, подполковниктің званиемен зейнетке шықты, бейнетін көрді. Енді тағдыры маңлайына жазылғаны шығар, 62 жасында, 61 ғой енді 62 деп қойдық, 61 жасында дүниеден озды. Әкемізден сол кезде айырылып қалдық. Енді әкемнің қасиеті бір бөлек еді. Енді әкем өте сабырлы кісі. Аллах сабырлыға береді деген рас шығар. Өте сабырлы. Әй деп біз қайта үйімізде ол әкемізді көре тұра өзім бейді ашу шығарып, дауыс шығарып қою мүмкін үйде. Оны өзім мойындаймын. Сол кезде пікірлеймін өзім. Біз неге әкемізді сол тәрбиені қасиетті алмақ? Не анама дауыс көтергенін көрген емес? Сондай сабырлы кісі әңгімемен бізді тоқтатып отыратын. Әңгімемен тоқтатып. Әр әңгімесінде мысал келтіріп,
ол мүмкін ол қасиет солай ма, жаратылыс сондай ма? Мен сол кезде әкеме таң қалатын. Өте өзі салмақты кісі, ал өз ортасына келген кезде жуас екенде жуасып тұрпайды. Әңгімені айтқан кезде қасындағылардың бәрі күлетін жерінде күліп, еріп тыңдайтын жерінде еріп тыңдатып, сонда әңгімеге құмар салмақты кісі болатын. Сыйлық жасағанда айтпай жасайтын бізге сыйлықты. Біздің не жақсы көретінімізді біліп жүреді екен. Біз білмейді, бізді елемейді деп ойлаймыз ғой бала кезімізде. Велосипед бір алғымыз келеді. Папа велосипед әперіңізші, велосипед әперіңізші. Жарайды деп қояды. Жүре береміз, сонымен бір рет айтасың, екі рет айтасың, үш күн жүресің, әпермейтін болды ғой деп мен ойнап көліп жүрсең, бір күн шақырып алып, бергеніңдер дейді. Не қыласыңдар, сабақтарын оқыңдар ма? Бірінші сабақты. Әгінде күнделіктерімді. Күнделігімізді көреді, сабағымыз қадағалайды. Так, мына жерде бір кейде бір бақ боп қалып, бір сабақтан екі бес оқып қалатын кездер болды. Сол сенбейді. Қалай? Сонда қайнең үшін ал, айт бер екі бес. Мен айтып берсін сол сабақты. Бұменен тарсылдатып айтып береміз бәрін. Енді өзі көңілін қалдырмайды, дұрыс. Үйсіп оқи берсең, үш бес қояды бір күні. Төрт бес қояды деп айтып біз шарттандырып қоятын әкеміз. Сол кезде біз шақырып алып, күнделігімізді мен тексеріп қойып, енді мына жаққа жүріңдер, жұмыс бар енді. Қиналмаңдар, жұмыстан жыламаңдар дейді бізге. Жұмыс болса көңілім түсіп кетті. Ой, не жұмысы тағы, ана сиырларымыз, бұқаларымыз отыр шардарда. Астын тазалатып қоятын болды ғой, көңіл күйім жоқ. Күректі алыңдар, времянкадан дейді. Времянка болғанда үлкен бір времянка деп үй бар тұрған есіктің алдында. Бірақ күректерді сақтап қоятын. Күректерді алыңдар дейді. Күректі ашпасаң, бұл үйбере жүріп қалып қояды. Тоқтап қаламыз, күрек аларымыз білмейміз, қуанарымыз, жыларымыз білмей қаламыз. Қарақ басы күліктіреді, қалай осындай ма армандарың? Арманымызда шек жоқ, велосипед екеуміз бар. Кезек-кезек айдап. Ондай сыйлық, ондай істегендер көп әлі есімде. Әкем жолдастары, әкем көзін көрген өлмесін дейді. Ол сол мақалдың өз сол жағы да сол айтылған шығар, баяғыда ол мақал мағынасын түсінбейтін бұл. Әкең өлсе де өлсін, көз көрген өлмесін. Не ақ мен әкем өліп, мен көз көрген өлмейді. Бұл әкені неге сөйтсек, әркім өз жасына қарай дүниеден озғаннан кейін көз көрген өлмесін. Сен әкенің қасиеттерін сол дәріптейік. Біз біле бермейтін. Бұл кісілер біздің үйде тәрбиесін ғана білеміз. Ал ішкі шын адамгершілігі, жан дүниесін қандай кісі екен, дос-жараңдар дәріптейді ғой жан жаққа. Бұл достарының естіп ататынымыз. Қай жаққа бармайық, Шардараға бармай, сен заманның баласысың ба? Ой, сен әкең өте ақылды кісі. Ең бас ешкімнің көңілін қалдырмайтын, адамның көңіліне қарап сөйлейтін сондай көркем мінезді әкең деп естіп ататынбыз. Сол мен өзім кейде адамға көңіліне өзім қатты қараймын. Бел ол маған қарыздарды мен танымаймын да. Мысалы бірдеңе жеткізу керек болса да, тақ еткізіп жеткізуге ұяламын да, оған жеңіл қылып жеткізуге тырысамын. Мен сол кезде ойлаймын. Әкемді үйсіп айтып жүреді. Кейде өзі ренжисің ғой, неғып оған жалпақтап тұрмын мен. Айтысамаймын ба, неғып өйтіп болған еттім деп. Сен ойлаймын. Мен может қанымда бар шығар. Әкемді үйсіп айтып жүреді ол адам көңіліне қарап, сондай бір жуас кісі еді деп әкеме тартқан шығармын деп өзімді сол қасиеттерін ұқсатамын. Қандай қателіктерін көрсем де, балаларым кішкентай ғой енді. Келіншегіме айтатын кезімде бірінші жүреді. Осындайды мен әкем не істер еді деген сұрақ тұрады менде. Бірдеңе деп келетін болмаса, бірдеңе келіншегіме ашуланып келетін болмаса, үйде бірдеңе атмосфера дұрыс болмай қалса, ұрысқан бір сөйлем келіп тұрады да, мен оны бұған не істейді қазір осы жерде деймін да. Уже папаңды ойлаған кейін ашуым басып қалады. Папам бүйтпейтін еді ғой, әкем бүйтпейді деймін да. Сосын бірақ бәрібір назыңды айтасың ғой, бірден басып қаламайсың. Бірақ кейде соны ойлаймын, егер мен әкеңді ойламасам, мүмкін сабырсыздыққа салынып кетер ме едім. Соның өзінде сабырсыздыққа салынып кетемін. Сабырсыздыққа барып баратқан кездерде үйтетін бе едім мен әкем? Папам оған не істер еді ал осы жерде деймін. Мен үшін ол кісіден артық адам жоқ, менің өзім құрап алған фигурам. Ол кісі не істейді, мен соны істеймін.